Қайырлы күн, құрметті оқырман қауым. Биыл қазақ әдебиетінің 3 поэтесі шалып аталған үшеуі бір жылда жарық дүниеге келіп, бір жылда сталиндік репрессия құрбаны болған Сәкен Сейфуллин, Ильяс Жансүгіров, Бейімбет Майлиннің шығармаларына арналған «Үш арыс, үш ғұмыр» атты кең көлемді кітап көрмеге қош келдіңіздер. Кезінде қазақ әдебиетінің негізін қалаған үш алыпқа биыл 130 жыл толып отыр. Сәкен Сейфуллин өмірде де, әдебиетте де белсенді күрескер болды. Көкшетау, Қызылат дастандарында заманалық мәселелері көрсетілген. Қызылатта 30-шы жылдардың бас кезінде Қазақстанның ауыл шаруашылығында орын алған асыра сілтеу оқиғалары сыналады. Оның Ақсақ киік, Аққудың айрылуы шығармаларында туған даланың табиғатын, адамның ішкі сезім күйлерін суреттейді. Сәкен Сейфуллин проза, әдеби сын, әдебиеттану салаларында көрнекті еңбек етті. Жұбату әңгімесі Сәкеннің қазақ әйеліне арналған алғашқы прозалық шығармасы. Жемістер, біздің тұрмыс, сол жылдары туындыларында замандастар өмірі бейнеленген. Сәкен Сейфуллин қазақ халқының патшалық егізгіге қарсы күресін тар жол тайғақ кешу атты тарихи өмірлік романында көрсетеді. Публистика саласының дамуына қосқан еңбегі баға жетпес қазақтың ескі әдебиет нұсқауларының жинау, зерттеу, бастыру ісімен де шұғылданды. Оның қатысуымен қазақтың ескі әдебиет нұсқаулары «Батырлар», «Ақан сері», «Ақтоты», «Ләйлі Мәжнүн» қазақша аудармасы жарық көрді. Кітап көрмеміздің екінші бөлімі ақын жерлесіміз Ильяс Жансүгіровтың шығармаларына арналады. Ақынның «Дала» поэмасында Алтай мен Атырау, Алатау мен Еді, Шу мен Сыр секілді ұлан-ғайыр өлкені мекен еткен қазақ халқының тұрмысын, дәстүр өнегелерін шабытпен суреттейді. Қазақ поэзиясының інжу маржаны құлагер сюжетті поэма. Шығармаға Ақан сері менен оның тұлпары құлагер арқау болған. Ақын оқырман қауымды Ақан серімен біраз таныстырып, оған мінездеме береді. Ат жарысын, құлагердің мерт болуын, серінің қайғы шеруге көмілуін суреттейді. Ильяс Жансүгіровтің күй кітабында өлеңдері мен дастандары берілген. Ал күйші поэмасында еркіндік пен құлдық, махаббат пен зұлымдық, өлім мен өмір, күй пен тіршілік пен мәңгілік өнер арасындағы күрес тақырыбында суреттеледі. Ильяс Жансүгіровтің көп томдық шығармаларының 3-ші томында аудармалары берілген. Ол Пушкин, Евгений Онегин романын қазақ тіліне алғаш рет толық аударған. Сондай-ақ Лермонтовтың, Горкийдің, Некрасовтың, Маяковскийдің көптеген шығармасын қазақ тіліне аударған. Кітап көрмеміздің 3-ші бөлімі қазақ халқына үлкен зұлмат әкелген, ашаршылық тақырыбында көптеген шығармалар тудырған дара жазушы, қарымды қаламгер Бейімбет Майлиннің шығармаларына арналған. Бейімбет Майлин 1894 жылы қазіргі Қостанай облысының Таран ауданында дүниеге келген. 1 жасқа толмай жатып әкесінен, 6-ға шығарда шешесінен айырылған. Жетімдік зардабын шегіп байларға жалданады. Алғаш ауыл молдасынан оқып сауат ашқан. Бейімбет Майлиннің бірнеше әңгімелердің, повестердің, поэмалардың, фельетондар мен очерктердің, 25 пьесаның, либерто мен сценарийлердің авторы. Жазушының өлеңдері мен поэмаларында, әңгімелер мен очерктерінде, новеллалар мен фельетондарында, повестер мен романдарында, скетчтерінде еңбекші бұқараның бұрынғы ескі өмірі мен кеңестік дәуірдегі жаңа тұрмысы реалистік шынайы суреттелген. Қазақ халқының асыл перзенттері Сәкен Сейфуллин, Ильяс Жансүгіров, Бейімбет Майлин жарық дүниеде небары 44 жыл өмір сүріп, құйрықты жұлдыздай ағып өткен. Сүйген халқына бойындағы бар асыл сарқып бере алмай арманда кеткен, елінің бақыты мен болашағына қызмет етіп, өмірде де, өнерде де артына өшпесте із қалдырған қайсар тұлғалар халқымыздың жүрегіне мәңгі сақталады.